Фильм мұхиттың қақ ортасында кішкентай құтқару қайығымен жалғыз өзі қалқып жүрген адамнан басталады. Бұл Америка әскери теңіз күштерінің сарбазы Эллисон. Тынық мұхитындағы соғыс кезінде ол қызмет еткен сүңгір қайық жау шабуылына ұшырап, экипаждан тек өзі ғана аман қалған еді. Толық 7 күн бойы ашық теңізде азықсыз, әбден қалжырап өмір үшін күрескен оның ішкені тек өзі жинап алған жаңбыр суы ғана болады. Шаршап, жалғыздықтан үмітін үзе бастағанда ол көкжиектен құрлықтың сұлбасын байқайды. Соңғы күшін жинап, тайығын сол бағытқа бұрады да, ақыры Тынық мұхитының оңтүстігіндегі оқшауланған бір аралға жетеді. Аяғы жерге тигенде әлсіреп тұрса да, жаны жай табады. Аралды аралап жүріп, Эллисон қаңырап бос қалған шағын ауылды табады. Ары қарай жүріп ол ағаштар арасындағы ескі шіркеуге кез болады. Шіркеу ішінде бейне бір қосылық ету рәсімдері әлде өтіп жатқандай, еденді тыныштықпен сыпырып жүрген әйелді көріп, ол қайран қалады. Бастан аяқ ақ киім киген бұл әйел өте биязы әрі нәзік еді. Мұндай оқшау аралда адамның, оның үстіне жас әйелдің жүргеніне таңғалған Эллисон іркіліп қалады. Әйел де оны көріп шошып кетеді, бірақ оның американдық теңіз жаяу әскері екенін білген соң сабасына түседі. Ол жұмсақ дауыспен өзін Анила есімді монах қыз ретінде таныстырып, өзінің де осы аралда қамалып қалғанын айтады. Анила басынан өткенін баяндап береді. Ол Фиджи аралдарындағы діни миссияның мүшесі болған. Алайда жапон әскерлері миссионерлерге шабуыл жасап, көбісін өлтіргенде, ол осы аралға қашып келіп қана жан сақтапты. Басында ол жалғыз емес еді. Қасында Филиппи есімді діни қызметкер болған. Бірақ ол аралға келгеннен кейін 4 күннен соң қайтыс болыпты. Содан бері Анила бір күні американдық әскерлер келіп құтқаратынына сеніп, дұға етумен жалғыз өмір сүріп келген. Ол кезде Тынық мұхитының оңтүстік бөлігі Жапонияның бақылауында болғандықтан, бұл үміттің аз екенін білсе де, сенімін жоғалтпаған. Оның оқиғасын тыңдаған Эллисонның жаны ашып, оған көмектесуге уәде береді. Олар аралдан бірге кету үшін Эллисонды теңізде аман алып қалған резеңке қайықтан сал жасауды ұйғарады. Бақыттарына орай аралда жеуге жарамды өсімдіктер мен жемістер көп еді. Күндер өте келе олар жақындаса түседі. Жұмсақ мінезді әрі сенімі берік Анила, қатал әрі дінге онша сене бермейтін сарбаз Эллисонға үмітті үзбеудің маңыздылығын біртіндеп үйретеді. Бірде Эллисон Анила сияқты жас қыздың неркен монах болуды таңдағанын сұрайды. Анила байсалды жымиып, бұл қадамға Құдайға деген шынайы сүйіспеншілік үшін барғанын айтады. Біраз уақыттан кейін жағажайда серуендеп жүріп, Анила жағаға қарай жүзіп келе жатқан тасбақаны байқайды. Эллисон осы сәтті пайдаланып, оған жабайы табиғатта аман қалу дағдыларын үйретеді. Олар қолда бар қарапайым заттармен тасбақаны ұстауға әрекеттеніп, біраз арпалыстан кейін Эллисон оны жағаға шығарады. Олар тасбақа етін пісіріп, бірге жеді. Эллисон үшін бұл аман қалу жолындағы кішігірім жеңіс болса, Анила үшін жабайы табиғаттың қаншалықты қатал екенін ұғындырған сабақ болды. Бірнеше күн тыныш өткенімен, күндердің күнінде олар төбелерінен ұшақтың гүрдін естиді. Жоғарыға қарап, аралдың үстінен жапон ұшағының айналып жүргенін көріп, төбе шаштары тік тарады. Эллисон дереу Аниланың қолынан тартып, жасырыну үшін үлкен тастардың арасындағы үңгірге алып қашады. Ұшақтан аралдағы тіршілік белгілерін байқап қойды ма деген үреймен, олар түні бойы көз ілмейді. Келесі күні таңертең жерді сілкіндірген күшті жарылыстан кейін олардың қорқынышы расталады. Жапон ұшағы бомба тастап, бүкіл ауылды жермен жексен етеді. Жасырынған жерінен шыққан Эллисон бұрынғы үйлерден де, өздері жасап жатқан салдан да түк қалмағанын көреді. Барлық азық-түлік қоры күлге айналған еді. Жағдай барған сайын қиындай түседі. Көп ұзамай жағалауға бірнеше жапон кемесі келіп тоқтап, аралға әскер түсіреді. Олар шатырлар тігіп, аралды уақытша әскери базаға айналдырады. Жағдай өте қауіпті, шегіне жетеді. Кішкентай ғана қателік олардың өміріне балта шабуы мүмкін еді. Эллисон оның қауіпсіздігі үшін Анилаға үңгірде қалуды бұйырып, өзі тамақ іздеуге шығады. Жапон сарбаздары орманды шолып жүргенмен, бақыттарына орай олар жасанған үңгірді таппайды. Келесі күні Эллисон тәуекелге бел байлап, балық аулау үшін жағаға барады. Қайтар жолда ол алыстан жарқыраған фонар сәулесін байқайды. Бұл жақын маңда жапон сарбаздарының жүргенінің белгісі еді. Ол көп ойланбастан суға сүңгіп, патрульдік катер кетіп қалғанша толқындардың арасында жасырынып тұрады. Қауіп сейілген соң ол үңгірге бірнеше балықпен оралады. Шикі балықты көргенде Аниланың жүрегі дауаламайды. Балықтың қолқаны қабатын иісінен ол оны жей алмайды. Эллисон бұл аман қалудың жалғыз жолы екенін түсіндіруге тырысқанмен, Анила кішкентай ғана тістеп, одан әрі жеуден бас тартады. Аштықтан оның күші сарқыла бастайды. Бұл Эллисонның жанын жегідей жейді. Шарасыздықтан ол тамақ табу үшін жапон лагеріне жасырын кіру сияқты өте қауіпті шешім қабылдайды. Сол түні ол өзінің есін білдірмеу және қараңғыда көзге түспеу үшін бүкіл денесіне балшық жағып алады да, қолайын сәтті күтіп, ағаштардың арасымен дыбыс шығармай баяу еңбектеп барады.
Түн орта сауып, жапон сарбаздарының көбі ұйқыға кеткен кезде, Элисон ақыры өзіне керекті мүмкіндікті көреді. Ол дыбыс шығармау үшін демін ішіне тартып, шатырлардың біріне қарай өте сақтықпен жорғалап жетеді. Ішке кірген соң ол аздап тамақ тауып алады, ал қалдырылған заттардың арасынан кішкентай шаш тарақты көзі шалады. Қауіп пен жоқшылық жағдайында бұл Анилаға деген көңілін білдіретін қарапайым сыйлық болар деп, оны да өзімен бірге ала кетеді. Келесі күні таңертең Элисон оған тосынсый жасамақ болады. Ол тастың үстіне гүлдер мен тарақты қойып, Аниланың реакциясын көру үшін өзі тастардың артына тығылып тұрады. Гүлдер мен тарақты көрген манақ қыздың жүрегі ежіріп кетеді. Алайда ол діни серт қабылдағаннан кейін шашын тақырлап алып тастаған, сондықтан бұл тарақты қолдана алмайтынын жұмсақ үнмен түсіндіреді. Сыйлығының еш пайдасы тимейтінін түсінген Элисон оған тарақты лақтыра салуды айтады. Дегенмен Анила бұл әрекеттің артындағы шынайы ниетті бағалағанын білдіріп, мейіріммен жымияды. Осы сәттен бастап Элисонның өз сезімін бұдан әрі жасыра алмайтыны белгілі болады. Ол бір кездері тек пәктік пен мейірімділіктің символы ретінде ғана көрген әйелге ғашық болып қалған еді. Элисонның бойында батылдық ояна бастайды. Бірде ол тәуекел етіп, Аниладан дін жолын тастап, қарапайым әйелдерше тұрмысқа шығып, отбасын құру туралы ойламаған сұрайды. Алайда Анила әдеттегідей байсалды халықпен өз сертінің жай ғана уәде емес, Құдай алдындағы қасиетті міндет екенін түсіндіреді. Ол жүрегіндегі махаббат Элисон сияқты ер адамға емес, тек жаратушыға арналған ашық айтады. Бұны естіген Элисонның жүрегі қарс айырылады. Дегенмен оның түпкірінде бір күні Анила райынан қайтар деген үміт оты әлде маздап тұрған еді. Дәл осы кезде орманда жойқын жарылыс болып жер сілкінеді. Алыстан оқ атылған дыбыстар жаңғырады. Элисон үңгірден жүгіріп шығып, аспанның түтінге оранған және теңіздегі шайқастың жарқылын көреді. Америка әскери кемелері Тынық мұхитында Жапон флотымен шайқасқа түскен болатын. Жарылыс дыбыстары бәсеңдеген соң, Элисон жапон әскерлері лагерь құрған жерге жақындап барады. Ол жапондықтардың аралда асығыс тастап кеткенін көріп, таңғалады. Дереу Аниланы шақырып, екеуі айналаны тінтіп шығады. Олар ол жерден тастап кеткен көптеген азық-түлік қоры мен құрал жаттықтарды табады. Бұл оларға ауадай қажет заттарды жинап алуға берілген таптырмас мүмкіндік еді. Екеуі барлық заттарды жапондардың бұрынғы баспанасына қуана тасып әкеліп, ұзақ уақыттан бері алғаш рет жеңілдеп қалады. Сол түні екеуі бастарынан өткен барлық азапты ұмытқысы келгендей, көңілденіп ән салып би билейді. Күн ұясына батып бара жатқан шақ, Элисон ақырын ән шырқап, ал Анила оның жанында тыныш қана істігіп отырады. Бұл жылы әрі бейбіт атмосферада Элисон өз сезімін бұдан әрі іркіп қала алмайды. Ол Анилаға қарап, егер бір күні оларды құтқарып, ақш-қа қайтарса, не істейтінін абайлап сұрайды. Анила өзіне тән шынайылықпен монастыріне қайтып, оқуын аяқтайтынын және Құдайға қызмет етуді жалғастыратынын айтады. Оның бұл жауабы Элисонның жүрегін қайта жарылайды. Ол бір сәт басын төмен түсіріп, содан кейін Анилаға үйленіп, отбасын құрғысы келетінін, өмірінде әлі шынайы өмір сүріп көрмегенін ашық мойындайды. Анила үнсіз қалып, жанарына жас алып оған қарайды. Ол Элисонның шынайылығына тебіренгенін, бірақ оған жалған үміт бере алмайтынын жеткізеді. Байсалды үнмен ол өз махаббатының толығымен жаратушыға тиесілі екенін түсіндіреді. Саусағындағы күміс жүзікті көрсетіп, бұл оның Құдайға деген адалдық сертінің белгісі екенін, және монақтық оқу аяқталған соң, оны өмірлік адалдықтың белгісі ретінде алтын жүзікке ауыстыратынын айтады. Элисон мұңын жасыруға тырысып үнсіз қалады. Сезімін білдірмеу үшін жағажайды шолып тұрғандай кейіп танытады. Анила теңізге қарай көз тігіп, терең ойға шомады. Оның ішінде де мойындай алмайтын сезімдер бар еді. Жүрегінің түкпірінде ол Элисонның батылдығы мен мейірімділігіне тәнті болғанмен, бұл сезімдерге еріп беру өзінің өмірлік мақсатына опасыздық жасау екенін жақсы білді. Ымырт үйіріліп келе жатты. Бір кездері жапон сарбаздары тұрған ескі үйде тыныштық орнаған. Тамақ пісіріп жатып, Анила қорлардың арасынан бір бөтелке ішімдік тауып алады. Ол оны ашқан кезде бөлмеге өзіне тән иіс тарайды. Элисон мұнын шарапқа ұқсайтын дәстүрлі жапон сусыны сака екенін түсіндіреді. Ол Анилаға дәмін татып көруді ұсынады. Бірақ құрамында алкоголь бар екенін білген соң, ол одан бас тартады. Айтылмай қалған сезімдерінен туындаған ішкі арпалыс пен эмоциялық күйзелістің әсерінен Элисон сакені жалғыз өзі ішіп қояды. Анила оны тоқтатпақ болғанмен тым кешеді. Бірнеше минуттан соң алкоголь өз әсерін бере бастайды. Элисон өзін басқара алмай, Аниланың көңіліне қаяу түсіретін және оны қорқытатын сөздер айтады. Көңілі қалып қатты ренжіген Анила көзге түртсе, көргісіз қараңғыда нөсерлетіп жауған жаңбырдың астына қарай үйден атып шығады. Қателігін түсінген Элисон дереу оның соңынан жүгіреді. Ол Аниланы әбден қалжыраған, суықтан қалтырап жерде жатқан жерінен табады. Қатты сасқан ол қызды үңгірге көтеріп әкеліп, оны жылыту үшін кішігірім от жағады.
Басқа амал қалмағандықтан қыз тоңып қалмау үшін ол өз киімін шешіп Аниланың үстіне жабады. Келесі күні таңертең жағдай одан сайын қиындай түседі. Аралға жапон әскерлері қайтып оралған, ал Анила әлі де қызуы көтеріліп ауырып жатқан еді. Эллисон көп ойланбастан түн ішінде көрпемен тамақ табу үшін жау лагеріне жасырын кіреді. Бірақ бұл жолы ол қолға түсіп қала жаздайды. Оны бір жапон сарбазы байқап қояды. Алайда Эллисон оның көзін жойып, денесін тастардың арасына жасырып үлгереді. Содан кейін ол таптан заттармен үңгірге оралады. Анила есін жиғанда үстіндегі көрпені көріп таң қалады. Эллисон болған жайтты тез түсіндіріп, шын жүректен кешірім сұрайды. Ол: "Мен алғысқа лайық емеспін. Сенің ауырып қалуыңа мен кінәлімін", деп өзін сөгеді. Бірақ қауіп әлі сейілмеген еді. Өз сарбаздарының бірі жоғалып кеткенін түсінген жапон әскерлері кең ауқымды іздеу жұмыстарын бастайды. Олар орманның бір бөлігін өртеп, аралдың әр бұрышын тінтіп шығады. Осы кезде үңгірдегі Анила тек оларды таппауын тілеп, жалбарына дұға етумен болады. Олардың жасырын қалуына көмектескен нағыз ғажайып орын алады. Көп ұзамай, аспан жапон бекіністерін бомбалаған американдық жойғыш ұшақтардың гүріліне толады. Мұны көрген Эллисон соғыстың аяқталып қалған және қауіпсіздікке бұрын-соңды болмағандай жақын екендіктерін түсініп, қуаныштан айқайлап жібереді. Енді жау шебін жатқанда екеуі де ақыры жеңіл деміне алады. Алайда қоштасар сәтті аяғанда Эллисон соңғы рет өз сезімін білдіреді. Ол Аниладан өзіне тұрмысқа шығуын және соғыс аяқтала салысымен жаңа өмір бастауларын өтінеді. Аниланың жанарынан жас тамады. Ол Эллисонға қарап, оның өзі үшін өте қымбат екен, бірақ махаббатының ешбір адамға тиесілі емес екенін айтады. Ол бүкіл жүрегін Құдайға арнаған және өзінің қасиетті сертін бұза алмайтын еді. Мұны естіген Эллисон оның жауабын байсалдықпен қабылдайды. Ішкі қайғысы мен батылдығы арпалысқан ол қайтадан күреске оралуды ұйғарады. Ол аралда әлі де орналасқан жапон артиллериясының қалдықтарына шабуыл жасайды. Жарылыс салдарынан иығынан жараланғанына қарамастан, ол зеңбіректі жойып, американдықтар тарапынан басқа құрбандардың болмауын қамтамасыз етеді. Көп ұзамай американдық әскерлер аралға түсіп, екеуін де құтқарады. Соғыс аяқталған соң Анила Фиджиге жіберіліп, кейін діни жолын жалғастыра отырып, оқуын аяқтау үшін өз отанына оралады. Ал Эллисон болса, Тынық мұхитындағы соғыс толық аяқталғанша әскери қызметіне қайта кіріседі. Осы жерден фильм де аяқталады. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.